Сенім маршруты жобасы жалғасуда. Жоба аясында Жамбыл облысы әкімінің орынбасары және Жамбыл облысының прокуроры Жамбыл су мекемесінің қызметкерлерімен кездесті. Өткен жылы қолға алынған сенім маршруты жобасының негізгі мақсаты облыс тұрғындары мен еңбек қызметкерлерімен кездесіп, түйткілі шешілмей тұрған мәселелерді шешу. Өткен жылы құқық қорғау органдарының өкілдері облыстағы Шалғай аудандарға барып тексеру жүргізген. Осы жоба аясында 2021-2022 жылдары азаматтардың 78 мың еңбек құқығы қорғалған көрінеді. Қауіпсіз еңбек жағдайларына және еңбек үшін сыйақыға конституциялық құқықтары сөзсіз болып табылады. Ол Қазақстан Республикасы Конституциясының 24-ші бабы. Прокурорлық қадағалаудың осы бағытында прокуратура органдары бір қатар жұмыстар атқарды. Атап айтқанда, прокурорлық қадағалау шараларының бойынша 21-22 жылдары кезеңінде азаматтардың 78 мың еңбек құқығы қорғалды. 9 мыңнан астам қызметкерге қатысты 570 миллион теңгеден астам сомаға жалақы бойынша мерзімі өткен берешекті төлеу қамтамасыз етілді. Мамандар осы маршрутты жалғастыру мақсатында өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі Жамбыл су мекемесіне арнайы келді. Жиынға өңірдегі барлық құқық қорғау органдарының басшылары қатысып, бірқатар мәселелер көтерілді. Жамбыл су кәсіпорнына жиналыс өтті. Бұл жиналыс негізгі мақсаттары біз былтыр облыс прокуратураның ұйымдастыруымен 2022 жылы сенім маршруты атты іс-шара өткізгенбіз. Бұл сенім маршруты іс-шараның негізгі мақсаты халықтармен кездесу, түйін шешілмей жүрген мәселелерді шешу және де жалпы құқықтық сала бойынша жаңағыдай мәселелер қарастыру болатын. Жиында кәсіпорындағы еңбек қызметкерлерінің көкейінде жүрген сұрақтарына жауап берілді және кездесу соңында жеке қабылдау өтті. Жоба әрмен қарайда жалғасын тауып, кәсіпорын қызметкерлерімен кездесулер ұйымдастырылмақ. Аяулым Шайсилова, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.